Сирияның шығысында Даиштың соңғы ауылынан 500-дей адам Сирия демократиялық күштеріне берілді. Олардың қатарында шетелдік содырлар да бар. Мұны осы экстремистік топпен соғысып жатқан күрт отрядтарының өкілдері мәлімдеп отыр. Олардың сөзінше Бағоз ауылынан тағы 200-дей адам эвакуацияланады. Жалпы алғанда бұл елді мекеннен 40 мыңдай адам шығарылған. Көп әйелдер мен балалар. Даиштың қарамағындағы ақырғы анклавты алу операциясы баяулап отыр. Өйткені күрт жасақтарының айтуынша экстремистер бейбіт тұрғындарды тірі қалқан ретінде пайдаланып отыр.